Ассалаумағалейкум көпшілік. Көп жұрт Серікжан Біләшұлының мәселесі әлі шешілген жоқ па деген сұрақтарын қойып жатыр екен. Сіздерге Нью-Йорк шаһарындағы Ла-Гвардия әуежайында отырып, сәл ғана шамалы уақытымыз ұшуға әлі бар болғандықтан, сіздерге қысқа нұсқа түрде осы сұрақтарға жауап бере кетейік. Біріншісі, Серікжан Біләшұлының мәселесі ол күрделі мәселе. Себебі бұл дәл Қазақстан, Қытай мен Ресей сынды екі ата жаудың, екі империяның, екі коммунистік, фашистік, коммунизмдік империяның біздің ата-бабамыз менен ежелден соғысып келген және миллиондап қырып отырған, әр жолы 2 миллион, 4 миллион, 5 миллионнан қырып отырған осы империялардың ортасында. Демек, қазақ халқының басындағы осы геноцидтік қасіреттерді, қайталанып отырған қасіреттерді шешудің жалғыз жолы біздің ата жауларымыздың жауларымен одақтасу. Яғни, жауымыздың жауы біздің досымыз. Бұл жол Оспан Батырдың жолы. Оспан Батыр Америкамен одақ болды. Оспан Батыр Америкамен одақ болып, сол коммунизмге, яғни орыс коммунизміне де қарсы тұрды, Қытай коммунизміне де қарсы тұрды. Ол осы коммунистік жүйе, құдайсыз жүйе орнаса, қазақ дейтін халықтың ешқашан жақсы өмір сүрмейтіндігін Оспан Батыр білді. Сөйтті де Оспан Батыр осы батыспен одақтасудың ең алғашқы жолын жасады. Әрине, Алаш арыстарының өзі де сол Жапония сияқты демократиялы және өз дәстүрін сақтаған жолды дұрыс көрді. Жалпы бұл Алаш арыстарының жолының өзі Жапониялық жол, батыстық жол. Жапонияның таңдағанда батыстық жол өндірісті дамыту. Бұл бір. Екіншіден, бұл жерде қазақ билігінің маған қарсы тағы да іздеу жариялайтын болып, өздері заңды белшесінен бұза отырып, провокациялық ережелерді бұзды деп айтуы мүлде қисынсыз. Себебі мен Қазақстан билігі тарапынан 7 жылға сотталған адамым. Кеше Азаттық радиосы менен интервью алды. Мен оны бейресми әңгіме ретінде айтсам, ресми интервью ретінде жазыпты. Және ол қате жазған Азаттық радиосы. Мен Қазақстан билігімен процессуалдық келісімге келгенмен, бәрібір мені құжат жүзінде Қазақстан билігі 7 жылға соттады. Оны Азаттықтың білмеуі мүмкін емес. 2019 жылғы 16 тамыздағы Қазақстан Республикасы Алматы қалалық сотының үкімі бойынша мен Қазақстан Республикасының қылмыстық істер кодексінің 174 бабы, яғни араздық тудыру бабы деген бап бойынша 7 жылға сотталған адамым. Олар мені ойлайды, процессуалдық келісімге келіп, 2019 жылы декабрьдің 31 күні процессуалдық келісім аяқтағанда Серікжан қылмыссыз деп. Жоқ, құжат бойынша, заң бойынша мен 7 жылға сотталдым. Және Қазақстан Әділет Министрлігінің базасында, бүкіл нотаристердің базасында Серікжан Біләш террорист деп жазылып отыр. Менің бүкіл заттарым тәркіленген, жылжитын, жылжымайтын мүлкілерім аресте, банк есеп шоттарым бұғатталған, банктегі ақшаларым белгісіз, бұғатталған есеп шоттағы ақшаларым да көрінбейді. Ол менің ұзақ жыл, 20 жыл бизнестен істеген жиған қантерім. Әке шешемнің ақшасы, менің ақшам, ол біздің әулеттің ақшасы. Ал соны олардың бұғаттайтын қандай қақысы бар? Демек, бұл жерде декабрьдің 31-2019 жылы провокациялық бақылау мерзімі аяқтады. 2020 жылы 1 январда мен қайтадан іске кірісетінін жарияладым. Нағыз ата жұрт еріктілеріне келіп, нағыз ата жұрт еріктілерінің еден жуушысы, шофері, аудармашысы болып жұмыс істеймін дедім. Себебі провокациялық бақылау кезінде менің Алматы қаласынан шығуыма және жұмыс істеуіме тыйым салынған. Провокациялық бақылау 2019 декабрьдің 31 аяқтады. Бірақ құжат бойынша 7 жылға сотталдым. Және ол келісім шарт, ол қағаздар әлде қашан жарияланған, Шыңғуат Байжановта да бар. Онда менің ешқандай саяси ұйымның жетекшісі болуым 7 жылға тиылған. Яғни мен 7 жыл саяси ұйымның басшысы болмаймын. Болды. 7 жылға сотталдым, түрме сұртында өтейді. Енді осыны кеше Азаттық дұрыс жазбаған. Яғни мен 7 жылға сотталған қылмыскер екендігімді баса отырып жазу керек. Процессуалдық келісім аяқтағаннан кейін менің
қылмыстық мәселем шешілді деген әңгімесі. Екіншіден, мен шетелге шығуым тыйым салынған жоқ, және Қазақстан ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері мені ресми түрде біз сені не тұтқындай алмаймыз, Америка, Еуропаның қысымынан, не сені соттай алмаймыз, ендеше біздің сені өлтіргеннен басқа шарамыз жоқ деген сөзді бетіме тіке айтты. Тіке. Олардың маған жасаған қоқан-лоқысының бәрі батыс ақпаратына мен сол заманда Қазақстан жерінде тұрып жариялап тастадым. Қазақстан. Ал маған жазбаша ескерту 2017 берілді. 2018-де 2 рет үйімнен тұтқындаған. Оның барлығын шетел ақпаратына жазып отыр. Енді осындай жағдайда Қазақстан билігінің түсінен шошып оянғандай, жаңағы жоқ деп ән айтып отырып, Қазақстанда жоқ, Түркияда жоқ, Америкада жоқ, қайда кеттің, жоқ деп ән айтып, бүкіл күшті құрылымдардың мені іздеп кеткені бұл Қытай қожасының тапсырмасы. Яғни қазақ билігі Қытайдың тапсырмасын орындап отыр. Қазір қазақ билігі Қытайдың шылауындағы бағынышты отар елге айналып қалды. Қытайдың шылауындағы бағынышты отар елге айналып қалғандығының дәлелі осы. Демек, Қазақстан билігі мен Қытай билігінің бір апанның бөрілер екендігі, бір итаяқтан ас ішетіндігі бұл халықараға осындай қарекеттер арқылы танылып отыр. Демек, біз Қазақстан билігіне халықараның назарын аударып, бұлар Қытайдың шын мәніндегі шылауындағы ел, Қытай компартиясының бұйрығын атқарушы, және бұлар Қытайдағы геноцидке қатысты деп дәлел көрсетуге осы сияқты өздерінің надан әрі топас қарекеттері дәлел факт береді. Міне, Сағынтаевтың өзі Алматыдағы Қытай елшілігінің алдында Қытайдан нақақ қамалған туыстарын өлтірісін білу үшін наразылық іс-шара өткізіп жатқандарды айыптапты. Міне, Қалида Ақытқан қызы апамызды тағы тұтқындапты. 3 ұлы, 3 келіні, 14 немересі, бір әулеттен 20 адамы тұтқындалып отырған үлкен әжені тағы тұтқындапты. Өткенде тағы тұтқындаулар болған. Гаухар Құрманалиева туысы қазақ жерінде, қазақ территориясында Қытайдың шпиондары жағынан барымталанып, Қытайда 20 жылға сотталып кеткен Гаухар Құрманалиеваны Астанада тұтқындады. Осы сияқты мәселелердің барлығы қазақ билігінің Қытаймен жемтіктес екендігін дәлелдейді. Ендеше Қытайға салынған санкция Қазақстанға да салыну бек мүмкін. Осы сияқты қарекеттердің барлығы біздің қолымызға үлкен дәлелдер мен фактілерді береді. Сондықтан бұл жерде қазақтың барлық белсенді азаматтарына айтатынымыз, сауатты түрде аударма жұмыстарын жасаңыздар, сауатты түрде барлық болған оқиғаларды Ұлттық қауіпсіздік комитетінің қорқытуы, бопсалауы, аңдуы, есігіңіздің алдында аңдуы, заңсыз тұтқындаулар, осы сияқты мәселенің барлығын бірден батыс елдерінің елшіліктеріне, медиаларына, адамдық құқық ұйымдарына, халықаралық ақпараттарға бірден жазып беріп отырыңыздар. Бірден жазып беріп. Осы кезде аударма деген нәрсе көп күрделі емес. Сондықтан осындай белсенді түрде барлық ақпаратты беріп отырыңыз. Және аңдуға түскен, бопсалауға түскен, қорқытылған, үркітілген, есігінің алдында үнемі аңдылатын, көлікпен аңдылатын, қайта бейресми немесе ресми түрде ескерту қоқан-лоқыға ұшырайтын азаматтар өздеріңіздің басыңыздағы жағдайды үнемі шетелдік медиалар менен адамдық құқық ұйымдарына жеткізіп отырыңыздар. Міне, біз осы тәсілмен ғана жұмыс жасадық. Біздің сондай бір басқа методикамыз жоқ. Ақпарат және адамдық құқық ұйымдары. Соның нәтижесін көріп отырмыз. Біз азуын айға білеген Қызыл империя Қытайда соншама мол қаржысымен, соншама мол әскери күшімен бүкіл дүниеге қауіп төндіріп отырған империяны міне экономикалық тұрғыдан санкцияға ұшыратып, қаржылық әлемін тас-талқан қылып, ірі корпорацияларын банкрот қылып, тауарларына тыйым салғызып, осыншалық істеп отырмыз. Демек, біз 5 жыл алысып, Қытайды қаржылық дағдарысқа ұшыратқан болсақ, енді 5 ай алыссақ, мына ұры-қара қарақшылардың да тас-талқан шығарамыз. Жігіттер, қорықпаңдар, ақиқат біз жақта. Ақиқат біз жақта. Ешқашан қорықпаңыздар.